Елордада 200-ден астам көпқабатты үй апатты жағдайда. Көбісі құлайын деп тұр. Әбден тозығы жеткен соншалық жөндеуге жарамайды дейді жауаптылар. Ал тұрғындар күн мен түнді үреймен өткізіп жатқандарын айтады. Тілшіміз Дәрбек Бақытбек қабырғасы қақырап, іргетасы сөгіліп тұрған екі көпқабатты үйге барып жағдайды көріп қайтты. Мына менің артымда тұрған үй өте қорқынышты. Шынымды айтсам, ішіне кіруге жүрегім дауламай тұр. Көргендеріңізде қабырғасы жарылып кеткен, тіпті төбесі ойылып құлауға шақ тұр. Үйдің әбден тозығы жеткен, кіресілі бірден шатырға шықтым. Кірпіштер езіліп, үгітіліп қалған. Амал жоқ, тұрғындар өздері ақша жинап, керек заттарды сатып алып, жөндемекші болыпты. Бірақ құрылысшылар басында келісім беріп, кейін тұрақ ашатын көрінеді. Кірпіштерді, кладчиктерді шақырғанбыз, әдейі специальный жұрт адамдарды. Олар кеше шықты, вот. Қаратты, нан айтты, но кришаны істемейміз. Өйткені любой жағдайда құлап кетуі мүмкін. Даже плитаның шетіндегі кірпіштердің өздерінің уже қолмен ұстаса уже үгітіліп жатыр соның бәрі. Қазір адам енді білмейміз енді кім істейді мынаны. Мұнан кейін жертөлені көрдік. Оның іші қорқынышты. Шатырдан аққан жаңбыр суы жертөлеге жеткен. Бұл үйде тұру мүмкін емес. Біріншіден подвал сасиды, уже ол деген болото болып кеткен. Бала дейміз, бала біздің болашағымыз дейміз. Бірақтан қаншама бала болып, қаншама мүгедектер бар, қаншама пенсионерлер бар, қаншама аналар бар, осы жерде жалғыз басты аналар бар. Ал балкондар құлайын деп тұр. Үйдің сырты түтін болғанмен тұрғындар пәтерлерін жөндеп, лаждап өмір сүріп жатқандарын айтады. Получается, крышу не сделали. 10 жыл болды, жертөле мен шатыр жөндеу көрмеді. Жауаптылар жалтарды. Төбеміз ойылып кете ме деп қорқамыз. Ад кого-то убьет уже. Бір күні біреу өледі, шатыр опырылса. Ешкім бізге назар аудармайды. Бізге көмек қажет. Жауапты мамандар бұл жайттан хабардар. Бірақ бұл үйлер апатты емес дейді. 2022 жылы техникалық тексеру жасадық. Қорытындысы бойынша жаңағы апаттылық жағдайы 40% болды. Сонымен қатар ол апаттық тұрғындардың қатарына жатпайды. Үйді апатты деп тану үшін кемінде 61% болу керек. Яғни үйді күтіп ұстау бұл сол жердегі тұрғындардың мүлік иелерінің жаңағы міндеті болып табылады. Астанада 200-ден астам апатты үй бар. Оларды 2029 жылға дейін түгел бұзып, орнына заманауи талапқа сай баспаналар салу жоспарланған. Дәрбек Бақытбек, Нұршан Махмұтов, Олег Федоров, Астана Таймс.